Әлем әдебиеті оқырмандары қазақ әдебиетінің классиктері жайлы сөз қозғағанда, ең алдымен ұлы Абайдың есімін атайтыны сөзсіз. Солай болуы заңды да, өйткені ол озық ойымен дараланып, шығармалары арқылы туған халқын руханият уызымен сусындатты. Ал бүгінде оның артына қалдырған мол мұрасын жаңғыртып, өз шығармашылығына арқа өткен жандар жайлы еске алсақ, тіліміздің ұшына бірден сахна саңлағы Асқар Тоқпановтың есімі оралады. Бередің Абылайдың қан тезек ой жылқының ұстатпайды сүргөжек ой әттең дүние-ай біріңнің басың жарыға қолың сынық дүниенің шырайын алған бір кезегі әттең дүние-ай домбыраменен әнді шырқап жіберетін, дауысы да әдем болатын, ағаның өзінің түрі де әдем болатын. Амады бар мұу, әттең дүние-ай шөлдедім. Оның шын аты Әли Асқар. 1915 жылы 13 қазанда Алматы облысының Іле ауданындағы Шилікемер ауылында дүниеге келген. Ол бала кезінен жетімдік көріп, кедейшіліктің тауқыметін тартты. Тау етегінде мал жайып жүріп, ішкі мұң шерін ән айтып тарқатты. Ел ішіндегі алғашқы ұстаздары Жамбыл мен Үмбетәлі жыраудың дастандарын жаттап, ауылда өнер көрсете бастайды. Оның қабілетін таныған ауыл атқамінерлері қамқорлығының арқасында, ол 1932 жылы Алматыға келіп, Абай атындағы педагогикалық институттың қазақ тіл әдебиеті факультетіне түседі. Оның өнерге бет бұруына институт жанындағы драма студиясы түрткі болды. Көркем өнерпаздар спектаклінде ойнаған Асқардың өнерін байқаған Жұмат Шанин 1933 жылы оның Мәскеудегі Луначарский атындағы театр өнері институтына түсуіне қамқорлық жасайды. Ол кісі өзі жетім өскен адам екен. Жетім өскендіктен мүмкін жас кезінде қиыншылықты көп көрген шығар деп ойлаймын. Сол қиыншылықты көп көрген адам кейде мынау дұрыс болмай жатқан жерді шындығын айтып жібереді ғой. Анау турасын айтқан адам туғаныңа жақпайды дейді қазақта. Сол сияқты ол кісі жаққан жоқ ешкімге. Қойшы бала, қой бақпай, ой бағыппен, қайда сол вақыт қайда күткен, алыс кеттің, қой қалды, қора қалып, шықтың шырқап ойланып, дараланып, өзен сенің даусыңды ала қашты, толқынының ішіне орап алып, батыр жылдар ішінде айқайыңмен баға жетпес асылға айналып пең. Бұл кісінің қойған шығармаларының бәрі кесек, Набай, Абай, міне осындай ұлы шығармалар. Ұлы актерларменен жұмыс істеген адам. Қалдекиден абай жасау үшін бұл кісі жарты ғұмырын берген адам, жылдап жұмыс істейтін адам. Жауызды өрттей лаулап тұр. Сабыр. Оның даналарды тыңдашы. Сенің
жоныңды жауға түседі қояна есуас. Бақыт көксеген өріздеу есуастық болып ба? От болып өртейтін бақыт болу шмет. Өлеңге өлшеу сезімге шек бар емес бет. Олай емес Шәріп. Адамдағы шексіз сезім. Өлшеулі өлеңге сүйсін десейш. Сондай өлеңнің ғана үні өзгеше болмақ. Абай мәңгілік тақырып. Сонау 1940 жылы Қазақ ССР-ның 20 жылдық мерейтойына орай Мұхтар Әуезов пен Леонид Соболев екеуі Абай спектакліне дайындық жүргізерде, режиссер ретінде таңдау небәрі 24 жастағы Асқар Тоқпановқа түседі. Ол кезде ақын мұралары қазіргідей толық зерттелмегенін, үлкен ізденіс қажет екенін біле тұра, жас режиссер оны жарыққа шығаруға бел байлайды. Басты рөлге Қалибек Қуанышбаевты таңдайды. Өзінің айтысынша, мысалы Мұхтарға көрген кезде кішкене ренішті болыпты ол кісі. Қайдағы мынау Абай, Қалекеңнен қайдағы Абай шығады деп. Бірақ енді сол жұмыс істеудің несімен актерларға сол түсіндірудің арқасында кейін Мұқан келгенде шындығында ол кісі де айтыпты. Ой, мына жаман Қалекеңнен тәп-тәуір Абай шығыпты ғой деп. Көзімнің қарасай, көңлімнің санасы бітпейді-ау іштегі ғашықтық жарасы бітпейді-ау іштегі ғашықтық жарасы. Әр адам өз өмірінде Абайға бірнеше рет айналып соғатыны сөзсіз. Өйткені ол өмір мектебі. Асқар Тоқпановтың да алғашқы қадамын осы Абайдан бастауы тегін емес. Режиссер қойылымдарының қай-қайсысын алып қарамасақ та, оның өн бойынан астарлы ой мен мұңды, адалдық пен әділдікті аңғарамыз. Бұл да кездейсоқтық емес. Өйткені ол өзі жасынан өмірдің әділетсіз тұстарын сезініп өсті. Ең бірінші бізге айтатын Абайды оқы дейді. Абайдың бір 30%-ін оқысаңдар, аман боласыңдар, мықты қазақ боласыңдар дейді. Соң кейін екінші айтатын Махамбет. Көрдіңіз бе, таңдап отырған кісі. Ана Махамбет дейтін қыз сияқты нағыз батырды ұнатып отыр, ал терең философ Абайды ұнатып отыр. Арқаның қызыл изені басы күрдек түбарал, қыдырып шалар аруана дейді. Еліңде қарияң болмаса, жастарың болар диуана дейді. Бір сынаған адамды екінші қайтып сынама. Тіршілікте араласпасаң өлгенде, құм құйылсын көзіңе, өлгенде бекер жылама деп. Бізге бірінші лекцияларың бар, осындайдан бастайтын. Ұлы Абайдың жасты да, жасамысты да, оқыған сайын өзіне елтетін, мазмұны терең, мағынасы телегей теңіз өлең дастандарымен қоса, жұмыр басты пенденің тал бесіктен басталатын ғұмыр дариясының бағдаршамы іспеттес, қара сөздерінің орны бір төбе. Осы рухани асыл мұраны алғашқылардың бірі болып, насихаттай білген Тоқпановтың алдына қойған мақсаты да ең алдымен Абай тану арқылы адам тану болды. Өзі айтатын, мен өлетін күнімді ғана білмеймін, басқаның бәрін білемін деп. Егер медицина жағынан бір кішкентай сұрақ қойсаңыз, шындығында соны айтып беретін. Ал енді ол кісінің білмейтін нәрсесі жоқ. Тіпті мына қиссаларды, өзімен қатарлас жүрген адамдардың қандай актер болып қалыптасқанын, қандай рөлдер ойнаған, сол рөлдерді анау айтқан кезде, соны шағып тұрып айтқан кезде сондай бір таңғалып отырдыңыз. Мысалы, соның Абайдың өзінде Жорға Жұмабай деген бар, өздеріңіз білесіздер.
соны айтқан кезде тура көз алдыңа сол Жорға Жұмабайдың образдары көз алдыңа елестеп отырады. Сахнаның сәнін келтіретін әртіс болса, оның сомдайтын кейіпкерінің табиғи әрі нанымды болуына бағыт беріп, жөн сілтейтін әлбетте қоюшы режиссер. Бұл тұрғыдан келгенде Асқар Тоқпанов әрбір спектакльді жарыққа шығару барысында халықтың көзі қазы, көңілі таразы деген қанатты қағиданы әсте есінен шығармаған, мүмкіндігінше көрермен үдесінен шығуға тырысқан суреткер. Сонау Станиславский Немирович Данчикілерден бастап, Сахновский деген үлкен педагогтың оқыған, білімі үлкен. Асқар Тоқпанов қазақ режиссурасында бірінші десек артық болар, екінші режиссер Шаниннан кейінгі. Оқыған режиссер, москвалық білімі бар режиссер. Өнер шебері Сахновскийдің жетекшілігімен Мәскеудегі өнер ортасын тәмамдаған Асқар Тоқпанов Қазақ академиялық драма театрына қоюшы режиссер болып орналасады. Ұлттық театр өнерінде тыңнан түрен салған режиссер 1940-45 жылдар аралығында Мұхтар Әуезовтің сын сағаттары, Қарагөз, Шахмет Құсайыновтың Марабай, Сәбит Мұхановтың Жеңіс жыры, Ғабиде Мұстафиннің Миллионер, Ғабит Мүсіреповтің Ақан сері Ақтоқты спектакльдерін сахнаға шығарды. Оның қай шығарманың да өн бойынан көрерменге рухани азық болар, ізгілік иірімдерін іздегені аңғарылады. Әлішер Науаи, Фархат Шырын бұлардың қойған бұл спектаклі актерларға көбінше сабақ болды. Асқар Тоқпанов шығармашылық өмірінің басым бөлігін ұстаздыққа арнады. Ол өткен ғасырдың 60-шы жылдары Алматы театр училищесінде дәріс оқып, Құрманғазы атындағы консерваторияда вокалмен бірге опералық режиссурадан сабақ берді. Өмірінің соңына дейін қазіргі Қазақ ұлттық өнер академиясында қызмет етті. Оның ұстаз ретіндегі басты ұстанымы сахнада тіл мәдениетін дамыту, шығармаға өзіндік ою өрнек қосу, әр туындыға жаңашылдық тұрғысынан қарау болды. Ұстаздығы, зертемпаздығы, ғылыми тұрғыдан өнерді дәріптеуі, оны елге жеткізуі, ұлы Станиславскийдің шығармаларының өзін қазақшаға аударуы, міне бұл кісі талай дүниені ізденудің арқасында, бұл кісі мына Москваның мектебін ұлы актерский мектеп деп бағалап, соны қазақ театрларына жеткізуге тырысты. Асқар Тоқпанов режиссерлықты кәсіп деп емес, өзгеше үлкен суреткерлік қалып деп таныды. Ол өзінің адам бойындағы қабілетін тап басып, тани білетіндігінің арқасында бүгінде есімі танымал бірнеше актерлерді өнерге баулып, олардың жолының ашылуына себепкер болды. Көң қазып атқанда ломменен Кеген деген ауылда бір сусар бөрікті үлкен қара жағалы шығы бар. «Ей, Обайып деген сен бісің?» деді қашаның ар жағында. «Емемін, кел бермен. Сағат 4-те Дом культураға кел, сөйерді адам таңдап алам, оқуға түсесің». Барып едім, көрді. Өлеңді де айттым. Биді де биледім, шаптым да, жорғаладым да. Не істедеді, соның бәрін істедім. Мұнаның бойында актерлықта, режиссерлықта бар, алам, оқуға кел деді. Сосын көй сентябрьде келмеймін бе? Келсем, оқу бітіп кеткен, үйінде қабылдап қойған. Жарайды деп кетіп бір жасам, тура сол тағдырдың қараңыз, менің тағдырымның маңдайыма бір біткен бақтың. Сол қайтып кел жатыр. Ой, иттің баласы қайда жүрсің сен? Сонда әлгісі мені алды тыңдау шығып. Содан міне оқыдық. Жарты жылдан кейін өте үздік деген бағаменен оқыдым да, сол үздік қалпында осы консерваторияның бірінші режиссерлер дайындайтын факультетін 25 адам түскенбіз.
жетеміз бітіріп шықтық, бүгінде екеуміз ғана қалдық. Консерваторияға әнші боламын деп келген болатынмын. Сонда Асқар аға келіп, әй, сен қыз әнші, көрінген адам әнші. Сен мынау театрдың актрисасы боласың деп мені өзі қолынан жетектеп, мені соған өзі алып келген болатын. Жолымыздың болғаны осы жігіттердің жаңа айтып жатқан. Осы Асекеңе кездескеніміз. Менің тағдырымды Асекең шешті. Мені өнерге бірден бір алып келген. Асекеңнің ең үлкен табысы ол елімізде тұңғыш актерлік мектепті қалыптастырды. Қазақ азаматтары арасынан актерлар мен режиссерлар даярлады. Бүгінде Ұлттық өнер академиясынан түлеп ұшқан қандай да бір жас дарындар жетістігіне куә болсақ, ол әлбетте Тоқпанов негізін қалаған шеберлік мектебі екенін еріксіз еске аламыз. Асекең енді шын мәнінде ұлттық біздің қазақ театрының мәдениетінде ең мықты, ең білімді деген ұстаздың бірі болды. Сол себепті сол кісіден біз дәріс алдық, сол кісінің ең соңғы шәкірттерінің бірі болдық. Асекең өзі еркін ойдың адамы болғандықтан да, дәріс беру кезінде де белгілі бір тақырып аясында ғана шектелмеген ұстаз. Оның сабақтары болашақ артистерге әркез сахна шебері болу үшін ең алдымен адам болу қажет деген қағиданы түсіндіруден басталатын. Әртіс деген елгезек болу керек. Әртіс дегеннің құлағы жақсы есту керек. Әртіс деген білімдер болу керек. Әртіс деген өмірдегі не болып жатқанын барлығын көзімен байқап, бағдарлап жүру керек. Ол кейін саған сахнаға керек болады шырағым. Әртіс деген шешен болу керек, сөйлей білу керек. Драматургияның қайшылықтары мен қағыстарының бәрін ерекше сезіну керек деп, сол бастың өзінен ол кісінің тәрбиесі өте мықты еді. Әй, сендер театрда ойнайсыңдар. Сонда біреулер сендерге анау бәленің жаман, түгіленің жаман дегенде, сендер оған жылап, мұңайып тұрмаңдар. Оған күресіңдер, іштейл. Ешқандай оған жауап бермеңдер деп сөйтетін еді. Лекцияларының өзі бір керемет нәрсе болатын. Тіпті таңның атысынан барып, сол кешке дейін тыңдай берсеңде, сол аузыңнан суың ағып, көзің бадырайып отыра беретін. Кейбіреулер айтады, Асекең көп сөйлейді деп сабақ кезінде. Жоқ, ол кісі көп сөйлемейді. Ол кісінің көп сөйлегенінің өзі сабақ болатын. Кинодағыдай емес, сахналық қойылымдар көрерменнің көз алдында өтетіндіктен, көп жағдайда табиғилық пен дәлдікті талап етеді. Туындының сауатты қойылуы мен ондағы кейіпкерлердің әртістер тарапынан шебер сомдалуы тек бойдағы қабілетке ғана байланысты емес екенін Асекең өз шеберлігі арқылы көрсете алды. Ол қазақ театр мектебінің ғылыми негізін қалады. Актер сенгіш болу керек, актер ұяң болу керек, актер үндемей отырып көп нәрсені бауырлап отыру керек, актер бір ашуланса дүниені дүрсір күндіру керек. Міне осы элементтердің бәрі актер шеберлігінде бар. Соның бәрін баламасын тауып қазақ мектебін ашқан, актерлік мектебін ашқан Асқар Тоқпанов ғылыми тілде дәлелдеп. Асекеңнің көзін көргендер де, оның шәкірттері де қазақ өнерінің абызын тік мінезі мен, ұлт жандылығы мен өнерді есеппен емес, есі кете сүйген, табиғаты бөлек, дарыны ерек жан болуымен ерекшеленгенін айтады. Қалай болса солай болсын, ол кісі айнымайтын адам еді. Өзі мынау саясатқа да, өнерге де шыдамай шындықты айтатындығы. Асқар Тоқпанов режиссерлықты белгілі бір кәсіп деп емес, өзгеше үлкен суреткерлік қалып деп таныды. Ол осы ұстанымы арқылы шалғайдағы ауылдардан үкілі үміттерін ақжелкен етіп, үлкен өнерге қадам басқан қазақ жастарын ұлттық сипаттағы шығармалардың ішкі иірімдеріне тереңдей бойлауға, халықтық шығармалардың өзіне тән мінезі мен нақышын саралай білуге үйретті. Тұтастай еуропалық мәдениет пен ұлттық өнердің айырмашылығын саралап, шығыс пен батыстың
сахна драматургиясының ара жігін ажыратып түсіндіре алды. Тоқпанов кешегі тәуелді қоғамда тәуелсіз бола білді. Ол өзіне қандай адал болса, өнерге де әділ көзбен қарады. Өнер атаулыға жасалатын ешбір қиянатқа шыдамады. Мысалы, студент болып жүрген кезде, басқа курсты, басқа мұғалімдерді оқитындар Асекеңді көрген кезде қалтырап тұратын. Өйткені ол кісі не оның сөзінен, не тұрған тұрысынан, не киімінен бір кемшілік көретін болса, тура бетін айтатын. Зейнет Асқарова деген қызы бізге сол кісімен бірге қосымша сабақ берді. Енді өзім былайша айтқанда ассистенті болды. Сонда жаңағы Зейнет Асқаровна сәл-пәл кішкене бір дұрыс, енді дүние жасай алмай қалса, білмей қалса, соны шәкірттердің көзінше сол қызына сөздерді ескертіп тастайды. Асқар Тоқпановтың актерлармен спектакльдерге дайындық жасауы да басқалардан өзгеше болды. Әртістер арасында осы кезге дейін айтылатын Тоқпановтың тоқпағынан өткенбіз деген сөз де оның аса талапшылдығын аңғартса керек. Оның сахна десе өзін өзі ұмытатын ерекше қалпын көз көрген шәкірттері бүгінде сүйсіне де жымия отырып еске алады. Сонда мен өз көзіммен көрдім. Жігіттерді қуып жүріп аға сабап жүргенде әр жерге тығылып қалып, жаңағы жігіттер енді бітірейін деп отқандар ғой, Оспанхан бар ішінде, Оспанхан Әубәкіров бар. Ол табиғаты ерек, таланты бөлек тұлға болғандықтан да, сонау 1948 жылы кейбір көре алмаушылар тарапынан театрдан шеттетілді. Бірақ өнерге адал Тоқпанов сахнаны тастаған жоқ. Сол жылдары ол Қарағанды, Шымкент, Жамбыл, Семей театрларына барып спектакльдер қойды. Великий деп ешкім айтып көрген жоқ, ешқандай ондай үлкен бағамды алып көрген жоқ. Өйткені ол кісінің сабақ беруінің өзіне жібермеген екен көбінде. Режиссер ғұмырнамасына үңілген кезде, оның асқақ кісілік келбетімен қоса, екінің біріне түсініксіз, күрделі әлемін де айналып өте алмаймыз. Оны білетіндер, режиссер жасы ұлғайған шағында, мен бұрынғы Тоқпанов емеспін дегенді жиі айтушы еді дейді. Бәлкім, оның осы бір сөзінің астарында әлі күнге дейін ешкім бойлай алмаған Тоқпанов трагедиясының жұмбағы жасырынған шығар. Ол фальшқа бара алмайтын, ол кісі ондайда шыдай алмайтын ол. Сондықтан қалай айтуға болады, ол мысалы Алматы ақшамында да жазылды, газеттерде жазылды болды бұл кісінің өмірі туралы. Өнер адамы қашанда өзін өзі қамшылап, жан жақты жетілуге талпынуы арқылы ортасынан даралана түсетіні белгілі. Бұл үрдіс Асекеңе де жат емес еді. Ол өзі жасында көзін көрген, сырттай білген серлердің жақсы қасиеттерін бойына сіңіруге тырысты. Ол кісі басына феска киіп жүретін. Қолына таяқ ұстап жүретін. Ол таяқ ұстағанда кәріліктен емес. Ол серліктің белгісі екен. Бұрынғы уақытта жаңағы аристократтар қолда тростик ұстап жүрген ғой. Сосын бұл кісі Сәкен Сейфуллиннің туған бажасы. Сол кісіге еліктеген. Ол кісі Майранда көрдім деді, мысалы кезінде ән айтқанын көрдім деп сөйтіп айтатынды. Ал енді ағаның білімі деген энциклопедиялық білім десе де болады, шынында да. Өмірде де, өнерде де күрделі тұлға ретінде танылған Тоқпанов өз ғұмырында қандай қиындық қайшылықтармен бетпе-бет келсе де, оны адал еңбегі ақтап шықты. Көзінің тірісінде
еңбек қызыл ту, халықтар достығы, құрмет белгісі ордендерімен марапатталды. Қазақстанның халық әртісі Асқар Тоқпанов өнер зерттеушісі ретінде сахна сазы кешеден бүгінге дейін іңкәр дүние атты жинақтар шығарды. Кейінгі кезде мен естідім, марқұм қатты ауырып атқан кезде Болат Атабаевты, сен дайындашы Абайды, мен больницада жатсам да саған телефонмен консультация беріп тұрайын депті. Міне осыдан өзіңіз көріңіз. Абайды қалай сүйді? Иә, қандай тақырыпқа бойламаса да, өнерге Абай деп келіп, өмірінің соңында оған қайта оралуды аңсаған режиссер 1994 жылдың қоңыр күзінде о дүниеге аттанды. Ол өзі ғұмырына бойтұмар еткен тәлімгері Хакім Абаймен сахнада тағы бір рет қауыша алмады. Бірақ ол бұған еш өкінген жоқ. Өйткені ол туған халқына Абай ғибратын өз қойылымдары арқылы аманаттап кетті.